Барселона мен Ливерпуль ойыншыларын алмастырады. Реал Мадрид қазіргі ең қымбат қорғаушыға қызығуда. Атлетико өз қақпашысынан айырылып қалуы мүмкін. Осы және өзге де жаңалықтар жайлы бүгін айтатын боламыз. Достар, YouTube видеоны басқа да адамдарға ұсыну үшін лайк өте маңызды. Сондықтан егер видео ұнаса, лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Бәріңізге алдын ала рахмет. Ал біз көп созбайық, бастаймыз. Daily Mail басылымының хабарлауынша, MU Маркус Решфордқа шешім қабылдауға уақыт берді. Ағылшындықтың манкуниандықтармен алдағы жазда келісімшарты аяқталады. Ал Манчестер Юнайтед өз түлегін жібергісі келмейді. MU ойыншымен жаңа жылға дейін келісімге келе алмаса, автоматты түрде келісімшартты 12 айға ұзартатын мүмкіндікті қолданады. Қазір Решфорд аптасына 180 мың фунт стерлинг жалақы алады. Ол жаңа келісімшарт бойынша жалақысының 350 мың фунт стерлингке дейін көтерілгенін қалайды. Челси мен Ливерпуль 20 жастағы Брайтон жартылай қорғаушысы Мойсес Кейседоға қызығып отыр. Ливерпуль хавбекті Брайтонға ауысқаннан бері бақылауда. Ливерпуль ойыншыны 1 жыл бұрын сатып алғысы келген. Бірақ Брайтон ойыншының агентіне үлкен сыйақы беріп, хавбекті өздеріне алып кетті. Челси болса Мойсеспен бірге Аякс ойыншысы Эдсон Альваресті де бақылауда. Бірақ лондондықтар әлі нақты шешім қабылдаған жоқ. Эквадорлықтың Брайтонмен 2025 жылға дейін келісімшарты бар. Осы қыста Челси орталық қорғаушысы Трево Чалоба клуб ауыстырғысы келеді. Фабрицо Романоның хабарлауынша, ойыншы Лондоннан өткен жазда кеткісі келген. Ол алаңға көбірек шыққысы келеді. Ойыншыға Милан, Интер және Лейпциг қызығып отыр. Чалоба команданың маңызды ойыншысы болғысы келеді. Бірақ Лондонға Весли Фофана келгеннен кейін бұл мүмкін емес. Чалоба қазір мүлдем алаңға шығып жүрген жоқ. Сондықтан қыста Лондоннан кетуі әбден мүмкін. Бір уақыттары Давид Де Геа әлемнің үздік қақпашыларының бірі еді. Бірақ испандықтың да мансабы MU секілді құлдырады. Қазіргі Де Геаның ойыны орташа. Де Геа шынында кей ойындарда MU-ді құтқарады. Бірақ басшылық үшін бұл аз. MU қазір 29 жастағы Ян Облакты сатып алуды көздеп отыр. Облак жыл сайын керемет өнер көрсетеді. Және Атлетико бұндай қақпашыдан айырылып қалғысы келмейді. Бірақ 2014 жылдан бері Атлетико қақпасын қорғайтын қақпашы өзін басқада чемпионаттарда сынап көргісі келетін секілді. Атлетико Облакты ұстап қала алмайтындарын түсінді. Және словениялықтың орнына Астон Вилла қақпашысы Эмилиан Мартинесті қарастырып отыр. Ал Де Геаның қайда баратыны әлі белгісіз. Реал Мадрид қазір Интер қорғаушысы Милан Шкриньярдың айналасындағы жағдайда бақылауда. Осы маусымның соңында Шкриньярдың миландықтармен келісімшарты аяқталады. Интермен ойыншы келіссөздер жүргізуде, бірақ әлі бір келісімге келген жоқ. Mundo Deportivo басылымның хабарлауынша, Карло Анчелотти Милан Шкриньярды керемет қорғаушы деп есептейді. Және оны командаға қосуға қарсы емес. Ал Интер басшылығы болса Шкриньярдың жаңа келісімшартқа отыратынына сенімді. Барселона Аубамеянгты Челсиге жіберіп, Левандовскийді шабуылда жалғыз қалдырды. Қазір командада полякты алмастыратын адам жоқ. Каталондықтар бұл мәселені шешуге кірісті. Алдағы қысқа трансферлік терезеде Ливерпуль мен Барселона ойыншыларын алмастыруы мүмкін. Sport AS басылымының хабарлауынша, Ливерпульден Каталонияға Роберто Фермино, ал Ливерпульге Мемфис Депай барады. Бұл ауысымға басты себеп ойыншылардың аяқталып жатқан келісімшарты. Екі клубта ойыншыларды тегін жібермеу үшін оларды алмастырған дұрыс деп шешті. Бұдан бөлек Барселона 2023 жылдың жазында Лионель Мессиді қайтаруды көздеп отыр. Бұл трансфер Лео жалақысын азайтқан жағдайда ғана орын алады. Mundo Deportivo басылымның хабарлауынша, Барселона Мессидің өзі келетініне сенімді. Достар, осымен бүгінгі жаңалықтар соңына жетті. Егер сізге видео ұнаса, лайк басып, каналға жазылуды ұмытпайық. Ал біз қоштаспаймыз, келесі видеода кездескенше аман сау болыңыз.